Түркістан түркі әлемінің туристік астанасы атауымен жаңа маусым ашылды. Салтанатты шараға өңір басшысы қатысып, жергілікті халық пен қонақтарды айтулы сәтпен құттықтады. Өткен жылы өңірге келген шетелдік туристер саны 15 мыңға жеткен, ал бір күнді келушілер саны 1 миллион адамға жуықтаған. Туризм саласын дамыту мақсатында Түркістан әуежайында халықаралық әуе рейстерінің саны да көбейген, ал 22 наурыздан бастап Самарқан Түркістан бағытында тұрақты рейс ашу жоспарланып отыр. Шетелдік туристерді арттыру мақсатында осы жылдың басында Визайр Лукостерлік компаниясымен Абу-Даби Түркістан бағыты іске қосылған болатын. Әз Наурыз мерекесіне орай 22 наурыздан бастап Самарқан Түркістан бағытында тұрақты рейс ашу жоспарланған. Келі қалаға түркі әлемінің 2024 жылға туристік астанасы мәртебесінің берілуі тарихи шаһардың түркі елдерінің арасында алатын орнының жоғары екенін білдіреді. 2023 жылы Түркістанда түркі мемлекеттерінің туризм саласы жауапты министрлерінің отырысы өтті. Сол жиын нәтижесінде түркі әлемінің 2024 жылғы туристік астанасы атанды. Былтыр 90 айында Азербайджан Республикасының Шамахи қаласында мәртебе салтанатты түрде тапсырылды. Биыл осыған орай жыл бойы іс-шаралар өтеді. Биылдан бастап біз түркі тілдес елдерінің туристік астанасына ие болып отырмыз. Бұл да және бір құтты бола берсін. Туризм экономиканы дамытып, халықтың табысын арттыратын салалардың бірі. Дүниежүзілік туристік ұйымның бағалауы бойынша туризм экономиканың 32 саласына әсерін оң береді. Ел президенті Қасым Жомарт Кемелұлы туризм саласын елдің экономикалық өсу драйверлерінің біріне айналдыру жөнінде нақты міндет қойып отыр. Бұл ретте Түркістан облысы бойынша туризм саласының әлеуеті өте жоғары деп айтуға болады. Бұл туризм кластерін дамытуды Түркістанның негізгі бағыттарын біріне айналдырамыз. Жалпы Түркістан облысы бойынша бізде үш бағыт, экологиялық бағыт дейміз, тау аймақтарынан шығып, сол жақта сондай бір жақсы бір серуендейтін, сол тауды жақсы табиғатты көретін сол бір сала, екінші емдік сауықтыру бізде саламыз бар, Сарыағашта көптеген аудандарымыз бар, сондай мүмкіншілік бар, ыстық суларымыз бар, тағы басқа. Үшінші бізде тарихи мәдени саласы бойынша. Туризм саласын дамыту бойынша біз әуежайында қолға алып отырмыз. Қазіргі таңда бізде рейстерді арттырып, мынау аптасына ішкі рейстерде 22 рейс болатын болса, халықаралықта 3 бағытта 9 рейсті ашып отырмыз. Жылдың басынан бері бізде Түркістан Абу-Даби тікелей рейсті ұшақпен қойып отырмыз. Оған Визайр компаниясы өзін жоспарлап, соны қазіргіптан да аптасына 3 реттен рейс жасап отыр Түркістан Абу-Дабиге. Түркістан қаласында жаңа туристік маусымның ашылуына арналған бірнеше шара ұйымдастырылды. Алдымен келушілер Түркістан өңірінің туризм бағыты бойынша ақпараттық стендтермен танысып, қызықты мәліметтерге қанықты. Сонымен қатар ұлттық болмыс насихатталып, облыстың туристік әлеуеті көтерілді. Атап айтқанда қол күресі, гыртасын көтеру, кеуде тартысы, тағы да басқа ұлттық спорт түрлерінен жарыстар, бауырсақ фест және қымыз ішу ойын сауықтары ұйымдастырылды. Байқау жеңімпаздарына сертификаттар табысталды. Ерекше шоу мен қызықты бағдарламалардан бөлек суретке түсуге арналған креативті фотозоналарда қарастырылған. Ақерке Құдайбергенқызы, Бекзат Миятбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.